Біз тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермендер, сағат таңғы 7:30. Ал енді таңертең тұрған уақытта миға салмақ салмайтын әңгіме айтқымыз келетіні рас. Бірақ дегенмен де, қазір миға салмақ түсіретін мәселенің бірі ол арықтау, яғни артық салмақтан арылу тәсілі болып тұр. Яғни бұл қиындықтан арылу үшін мамандар түрлі әдістерді ұсынып келеді. Иә, ол үшін кейбір тамақтардан бас тарту керек. Ұн тағамдары, картоп, макаронды ұмытпаңыз, майонез, сыр, шұжық сынды дәмдерден бойды аулақ салуға жет. Тамақ ішіп жүрген ыдысыңызды да өзгертіңіз. Бұрынғыдан кішірек ыдыспен тамақ ішіңіз, сәйкесінше бұрынғыдан аз тамақ іше бастайсыз. Егер нәтиже байқалмай жатса, біздің арықтай майдары сізге көмектеседі. Иә, осы жолы кейіпкеріміз Лимана Әділханқызы қазір күрделі жаттығуларға көшті. Осы орайда дайындалған арнайы бейне үзікті тамашалайық, содан кейін студияда арнайы маманмен сұхбат болады. Артық келін керек етпейтін кейіпкеріміз бүгін ширақ әрі көңілді. Жаттығуға деген ынтасын бірден байқауға болады. Берілген бағдарлама бойынша таразыға тартылып, жүгіру жолағын жарты сағат сергетті. Жаттығудың бой үйрету кезеңі аяқталып, бұл шығыт жаңа бағдарламаға бағытталды. Лимара енді күрделі жаттығу түрлеріне көшпек. Ол үшін қан айналым жүйесін ретке келтіру керек. Мақсатымыз барлық дененің ең жаңа негізгі бұлшықет топтарына салмақ түсіру. Аяқ, кеуде, арқа. Көп су ішуге үйретіп жатырмыз. Шай емес, кофе емес, кәдімгі су. Лимараның күніге жоспары 2-2,5 литр су ішу. Жаттығу кезінде бір жаттығын, бір сағат жаттығудың өзінде 1 литр су ішіледі. Адам ағзасы алуан ақпаратты қабылдай алады. Сәйкесінше, бұл жігітте жаттығу түрлеріне оңай бейімделіп кетеді. Сол себепті қозғалыс түрін жиі ауыстырып отыру керек. Бүгінгі жаттығу жақсы. Үйреніп қалдым қазір. Үнемі жақсы деп айтасыз. Расымен жақсы ма? Расымен жақсы. Енді нашарау жатса енді мен бүйтіп күле жүрмейтін шығармын қатты. Енді әсер алмасам, мен көңілді болмаса болмайтын едім деймін де. Қазір мен 2 кг-дай тастадым салмақ. Өте қуаныштымын. Енді осындай нәтиже болады деп шыны керек күткен жоқпын өзімше. Мамандар лимараның жасы мен салмағын ескере отырып, арықтау процесін күрделендіріп отырмақ. Ал кейіпкеріміз тапсырманы қалтқысыз орындап келеді. Бұлшықеттерді қыздыру. Онан кейін сол менде әлі бұлшықеттерді кішкене ауыр түрлеріне жаттықтырып, сондай түрлерін әлі жасап жатырмыз кішкене, күрделі түрлерін. Аяқ басында жасамаған еді, қазір аяқтың есіне көтеріп, кішкене салмақ, ауырлау салмақта соны көтеріп жасап жатырмын. Кейіпкеріміз мақсат қойып, межелі уақытта мейлінше майдан, артық салмақтан арылуға бекініп отыр. Таңшолпан ұсынған білікті мамандар қашанда қолдау көрсетуге дайын. Лимараға сәттілік тіледік.